бисмиллахи рахманир раhхим аля набийна. ассаляму алейкум у рахматуллахи уа баракатух таспих тарту сүннет намаздан алдым ба әлде кейін бе жалпы намаздан кейін аятыл күрсіні оқып таспих тарту сүннет амал бұған қатысты бір қатар хадистер бар солардың ішінде хасан ибн әли разиаллаху анху риуаят еткен хадисте кімде кім намаздан соң аятыл күрсіні оқитын болса келесі намазға дейін алла тағаланың қорғауында болады деген риуаят бар бұл табараниде келген және де абу хурайра разиаллаху анху риуаят еткен хадисте кімде кім намаздан соң 33 үш рет алланы пәктесе субханалла және 33 үш рет алланы мақтаса әльхамдулилля және де алланы отыз рет ұлықтаса аллаху акбар деп соңыра лә илаха иллаллаху Қадир деп, жүз етіп толықтыратын болса күнәсі теңіздің көбігіндей болса да кешіріледі деген риуаят бар бұл муслимде келтіріледі ал енді бес уақыт намаздағы сүннеттерге қатысты олардың фазилеті артықшылығына байланысты айтылған жалпылама және де әрқайсысын жеке дара айтылған риуаяттар хадистер бар солардың бірінде абу аюб разиаллаху анху риат еткен хадисте былай дейді кімде кім бір күн бір түнде 12 екі намаз оқитын болса оған жәннаттан үй тұрғызылады олар бесіннен алдыңғы төрт рәкат бесінен кейінгі екі рәкат ақшамнан кейінгі екі ракат құптаннан кейінгі екі ракат және де таң намазынан алдынғы екі ракат деп айтқан риуаят бар сондай ақ әр намазға жеке дара айтылған хадистер де жеткілікті сонымен қоса айша анамыз алла одан разы болсын риуаят еткен мынадай хадис бар пайғамбар саллаллаху алейхи уассалям Аллахума антас салам, ва минкас салам, ва илейка яуду салам, табарак тараббана ядал жалал вал Деп, айту шамасында ғана отырушы еді. Одан кейін сүннөтке тұрып кететін Деген ревайат бар. Бұл мүслімде келтірілген. Міне осы хадистерді, деректерді назарға алау отырып, ханафи мазғабында ең әуелі Намаздың сүнніттері оқылады, сосын айатыл көрсі және таспиқ тартылады. Бұл ақиру да амана әнел хамдул